Алло. Алло, жеңге. Сенімді ақ ниет қоры, Аллаға шүкір, халықтың жиналған қаражатымен 16 мұқтаж отбасына мына азық түліктерді таратуға шығып келе жатырмыз. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам хадисте садақа бәле жаладан, ауру сырқаудан сақтайды деді. Міне, біздің сенімді ақ ниет қорына қаражатпен көмектескен бауырларымыз, осы біздің сенімді қайымды, сенімді ақ ниет қайымдылық қорының жаңағы группамызда салған ақшалары, дүниелері Алланың алдында таудай таудай болып сауаптан жазсын. Барлықтеріңізге осы «Бәріміз бірге» атты акцияға ат салысқандарыңызға Аллах тағала разы болсын. Әрқайсыңыздың берген